Ақтөбе мен батыс Қазақстан облыстары егістікті аяқтай алмай жатыр. Қос өңірде жаңбыр толастамай тұр. Мұны ауыл шаруашылығы министрі баяндады. Қалған аймақтардың бәрінде дән себу науқаны тәмам. Алайда Ербол Қарашөкеев бұл кідіріс қамбаға түсетін астықтың көлеміне әсер етпейді деп сендірді. Былтырғы құрғақшылықтан кейін биыл егін бітік шыға ма? Министр бірнеше рет отставкасын талап еткен шаруалармен қалай байланыс орнатпақ? Саят Ермек сөйлейді. Аграрлық аймақ саналатын солтүстік Қазақстан өткен жылы гектарынан 11,5 центнер ғана алды. Бұл соңғы 5 жылдағы ең төмен көрсеткіш. Қуаңшылықтан Маңғыстаудағы малдың қырылуы былай тұрсын. Былтыр ауа райы бүтін ел диқандарында әбден әбігерге салған ет сөйтіп астық жылдағыдан 20%-ға кем жиналды. Алайда министр Қарашөкеев биылғы күзге үмітпен қарайды. Бидайды алатын болсақ, бидайдың түсімі біз ауыл шаруашылық министрдің болжауы бойынша 13-13,5 миллион тонна болады деп жоспарлап отыр. Енді маусымдағы кезеңде дұрыстап жаңбырлар күтіліп отыр. Барса жаңбырлар жабатын болса, былтырғы жылдан 15%-ында кемінде артық болады. Қазгидрометте осы жаз егістік үшін қолайлы болады деп болжайды. Сөйтіп министр биыл қазақстандықтарды картоп, күнбағыс майы, көкөніс және жеміс жидекпен қарқыламыз дейді. Тапшылық болмайды, сәйкесінше баға да қымбаттамайды деп сендірді. Ал бидай мен ұн экспортына қойылған шектеу 1 қыркүйекке дейін ұзартылмақ. Шаруалар көптігінде 1 миллион тонна астық, 300 мың тонна ұнды ғана шекара асыра алады, қалғаны елде қалуы тиіс. Сбалансированно принимать меры, чтобы... Барлық тауар шетелге сатылмасы үшін осындай шаралар қабылдайтын боламыз. Тек ұн мен бидай ғана емес, өзге тауарларға да. Мәселен, өткен жылы картоп пен күнбағыс майына квота қойдық. Қазіргі таңда ет экспортына тыйым салынған, қантта квота бойынша шетелге сатылады. Айтпақшы, ауыл шаруашылығы министрі енді Фейсбукте барып, парақшасын кеше ғана ашып та осылайша шаруаларға жақынырақ болмақшы. Я в регионы, когда ездил, пообещал фермерам, что открою Фейсбук страницу, потому что они попросили, что это будет более эффективно, там можно будет оперативно. Қарашөкеев қолдануды әлі үйреніп жатқанын айтады, оны дірілдеген қолынан да байқадық. Практика болсын деп, атамекен бизнес тілшілеріне желідегі алғашқы селфиін жасауды ұсынды. Біз министрдің көңілін қалдырмадық. Все, сендік. Бізді белгілеуді ұмытпаңыз. Тек шенділердің парақшаны галочка үшін ашып, баспасөз қызметінің мойнына артып қоятын жаман әдеті бар. Қарашөкеев өзім жүргізем деп уәде етті. Солай болса игі, өйткені ведомство басшысына шаруалардың қояр сұрағы да, айтар базынасы да көп. Маңғыстау шаруалары бір емес бірнеше рет министрдің отставкасын талап еткені есте. Жемқорлық жайлаған субсидия түйткілі тағы бар. Саядырмек Виктор Жигерис, Марат Бейісов, Атамекен Бизнес.